Бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаев Ақорда резиденциясында жеті мемлекеттің төтенше және өкілетті елшілерінен сенім грамоталарын қабылдайды. Осылайша Қазақ жеріндегі өзінің дипломатиялық миссиясына Испания, Эстония, Өзбекстан, Судан, Руанда, Доминикан және Маврикия елшілері ресми түрде кірісті. Дипломаттармен кездесу барысында президент Қазақстан сыртқы саясатында бейбітшілікті жақтайды. Біріккен ұлттар ұйымы жарғысының қағидаттарын берік ұстанады және халықаралық ынтымақтастыққа әрдайым ашық екендігін айтты. Доминикан Республикасының елшісі Алехандро Қазақстан сыртқы саясатында бейбітшілікті жақтайды. Біріккен ұлттар ұйымы жарғысының қағидаттарын берік ұстанады және халықаралық ынтымақтастыққа әрдайым ашық. Біз Біріккен ұлттар ұйымының жаһандық кеңістіктегі орнын ешқандай құрылым алмастыра алмайтынына нық сенімдіміз. Бұл бірегей ұйымды әрқашан қолдаймыз. Осы орайда сіздердің елдеріңізбен екі жақты қарым-қатынасты, сондай-ақ көп жақты деңгейдегі байланыстарды дамытуға ниеттіміз. Қазақстан қарқынды дамып келе жатқан мемлекет. Біз экономикамыздың тұрақтылығын қамтамасыз етуге ұмтылып отырмыз. Әрине, бұл оңай емес. Оның табысты болуы көп жағдайда халықаралық ықпалдастыққа, соның ішінде сіздердің елдеріңізбен арадағы ынтымақтастықты дамытуға байланысты.